Ассалаумағалейкум құрметті көрермен. Егер жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, арнамыздағы подписаться және бір ғана лайк түймесін басуыңызды ұсынамыз. Қаржылық мониторинг агенттігі жалған ақшалардың көбеюіне байланысты қазақстандықтарға ескерту жасалады, деп хабарлайды ел.кз ақпарат агенттігі. КМА жалған ақша купюраларын анықтау фактілері жиілеу, жіктеу жеткеннен кейін айта өтірік азаматтардан сақ болуға және қырағылық танысуға шақырады. Сондай-ақ қаражаттарды тек қана арнайы айырбастау пункттеріне немесе екінші деңгейдегі банктерге бөлімшелеріне айырбастауға кеңес береді. Жалған купюраларды анықтау факті болған жағдайда қаржылық мониторинг агенттігіне немесе полиция департаментіне хабарлануы қажет. Бұған қоса ведомство өкілдері жалған купюраны пайдалану, төлемге тырысу қылмыстық құқықтық бұзушылық болып табылатынын ескертті. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және достарыңызға бөлісуді ұмытпаңыздар.